Инновация, ғылым, бизнес. Бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің студенттері арасында тың идеялар мен жобаларды жүзеге асыру мақсатында студенттік стартап біріншілігі өтті. Мұнда жастар түрлі салалардың қызметін оңтайландыруға арналған жобаларын таныстырды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Бүгін өздерінің жаңашыл идеялар мен жобаларын ұсынуға 40-қа жуық студент жиналды. Сондай жастың бірі Әлшер Жексен, Анатом ғылыми үйірмесінің топ басшысы. Оның жұртшылық алдында таныстырған бүгінгі жобасы анатомия пәніне арналған электронды бағдарлама. Бұл қосымша студенттерге сабаққа дайындалуға әрі бірнеше тақырыпты лезде ұғынуға көмектесетін таптырмас құрал. Қосымша 6 тараудан тұрады. Оны бірнеше тілде қолдануға мүмкіндік бар. Біздер ақылданатын программасы бұл біздің анатом студенті ғылыми үйірмесі атынан қалыпты және топографиялық анатомия мен оперативті хирургия кафедрасының профессорлары бізде видеороликтер түсіретін болады пән бойынша, тақырыптар бойынша, және де оны енгізіледі. Оны енгізілгеннен кейін анатом студенті ғылыми үйірмесінің белсенділері салынған суретпен бекітіліп, соңында конспект берілетін болады, және конспекттен кейін олар куратор арқылы өзінің білімін жаңағы бекітетін болады. Қосымша арнайы сынақтан өткізілген, тіпті алғашқы сәттен ақ студенттер оның артықшылықтарын байқаған. Ал жоба авторының сөзінше, мұндай пайдалы бағдарламаны ойлап табуға түрткі болған оқудағы кездескен қиындықтар. Өзім де бірінші курс студенті болғасын, сол кезде біршама оқу кезінде уақыттың жетіспеушілігі және энергияның көп жұмсалуы нәтижесінде жаңағы бағдарламаны тез қайта алмаудың себебінен осы бағдарламаны ұсыну жүзі асырылып отыр. Біздерде YouTube-та прототипі жүргізілген. YouTube-тан сіздер The Science of Body YouTube каналын қарайтын болсаңыздар, ол каналда анатомиялық құрылымдар және анатомия туралы видеолар бар. Біздің профессорлар салынған сол видеоларды студенттер қарап, ішіне комментарий бойынша бізге бұндай видеолар көбірек керек, бұл тақырыпты түсіндіріп бере аласыз ба деген сияқты ұсыныстар түсті, және сол ұсыныстарды жүзеге асыру нәтижесінде осындай платформаны біз жасап отырмыз. Университет білім алушылары арасында өткізілген бұл алғашқы стартап. Сондықтан ұйымдастырушылар мұндай байқауларды жиі ұйымдастыруды қолға алмақ. Конкурстың басты мақсаты бұл студенттер арасындағы инновациялық идеяларды және стартап жобаларды жарыққа шығару, жетілдіру және бизнес серіктестерге ұсыну болып табылады. Жалпы медицина саласында қазіргі таңда осы тың идеяларды қажет ететін өзекті мәселелер жеткілікті. Басым идеялардың бағыттары бұлар экологиялық бағыттар және медицинада қазіргі таңда өзекті жаңағы аурулар, созылмалары, сахарный диабет дейміз, қант диабеті, осыны шешу мәселелері және экологиялық жобалар. Айта кетейік, стартапқа қатысушылар команда болып бірлескен жобаларын ұсынды. Ең үздік деп іріктеліп таңдалған жобалар алдағы уақытта қаржылай қолдау таппақ. Ботагөз Сахиджанова, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.